Special... маңғыстау облысындағы арнайы экономикалық аймақтарда қырықтан астам инвестициялық жоба жүзеге асырылуда оның 28-і ақтау теңіз портының аумағында орналасқан олардың жалпы құны шамамен 758 миллиард теңгені құрайды бұл туралы индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі хабарлады ведомствоның мәліметінше өңірдегі тағы бір аймақ ұлттық индустриалды мұнай химия технопаркінде он жоба жүзеге асырылуда Мұнда көмірстек шикізаты өңделіп сондай ақ қосылған құны жоғары кең бәсекеге қабілетті мұнай химия өнімдері шоғырланатын болады аймақта интеграцияланған газ химия кешенінің пластмассадан орау бұйымдарын өндіру мен полимерден бұйымдар өндіру зауыттарының және өзге де өндіріс орындарының құрылысы жүргізілуде мамандардың айтуынша арнайы экономикалық аймақ маңғыстау облысының әлеуметтік экономикалық дамуына ерекше серпін береді Experts note that the special economic zones give a special impetus to the economic development of the Mangistau region. Balance and multi vector policy. көкжиегі кең байсалды сыртқы саясат қазақстанның дипломатиялық қызметіне отыз жыл осы уақыт ішінде өзгелер бізді достық қарым қатынасты бағалай білетін беделді белсенді жауапты әрі сенімді серіктес ел ретінде таныды жаһандық ынтымақтастық жүйесінде алыс беріс барыс келіс жолға қойылған нәтижесінде қазақстан бүгінде әлемнің жүз сексен алты елімен дипломатиялық байланыс орнатып елуден астам халықаралық ұйымның толыққанды мүшесі атанып отыр халықаралық аренада ұлттық мүдде мен ел игілігін барынша қорғап жүрген маңызды қызметтің жетістіктері елордада өткен жиында сараланды онда қазақстанда ресми тіркелген шетелдік өкілдіктер мен миссиялардың басшылары бірқатар ведомство өкілдері мен халықаралық сарапшылар бас қосты отандық дипломатияның қалыптасуына сүбелі үлес қосқан азаматтар шараның құрметті қонақтары болды. 30 лет это в историческом плане небольшой срок а в целом для республики казахстан за 30 лет отыз жыл бұл тарихи тұрғыдан тым қысқа мерзім болғанымен қазақстан республикасы осы уақыт ішінде ғасырға татылық Бір шама үлкен істерді тындыр үлгерді халықаралық қатынаста толағай табысқа жеттік біздің сыртқы істер ведомствосының елшіліктердің қызметі біріздендіріліп қуатты жүйеге айналды қазір біздің дипломаттарымыз алпыс елде жұмыс істейді қазақстан біріккен ұлттар ұйымының толыққанды мүшесі еліміз көптеген халықаралық іс шаралардың орталығына айналды ә, наш казахстан ә, стал центром многих ә, международных ә, мероприятий тақырыптық көрмеде ұсынылған мына экспонаттар қазақстанның сыртқы саяси қызметінің маңызды оқиғалар туралы сыр шертеді бұл мұрағаттық құжаттар мен фотосуреттер сондай ақ еліміздің басшылығына әр жылдары берілген құнды дипломатиялық сыйлықтар олардың қатарында жақын және алыс шет мемлекеттер делегацияларынан күміс алтын ағаш және фарфордан жасалған кітаптар мен басқа да сәндік ценность дипломатических даров дипломатиялық сыйлықтардың құндылығына келсек бұл тұтас ғылым деуге болады президенттер сыйластықтарын құнды тарту жасау арқылы білдіреді яғни оның басқаратын елі мен халқына деген құрметтің белгісі қазақстан республикасы президентінің мұрағатымен бірлесіп ұйымдастырылған көрме әлі екі үш ай бойы жалғасатын болады келемдеушілерге есігіміз ашық қазақ қызы риза әлімжанқызы қытайдың телеөнер саласындағы ең жоғары мемлекеттік марапатына ие болды ол аспанасты асты еліндегі телехикаялардың бірінде ойнаған рөлі үшін үздік актриса номинатасында flaying abserri сыйлығының лауреаты атанды фильм өткен жылы көрермен назарына ұсын олды. The of the last мен бақыттымын жолы болғыш адаммын жұмысымды бағалаған қазылар алқасы мен көрермендерге алғысым шексіз сіздерге өз ана тілімде ризашылығымды білдіргім келеді domestic exporters may receive 34 billion tenge қазақстанның даму банкі экспорттаушыларға қаржылай қолдау ретінде 34 миллиард теңге бөледі қаражат жыл соңына дейін бөлінеді деп жоспарлануда кәсіпкерлер нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасы аясында сондай ақ капитал нарығынан тікелей банктік қарыз алу арқылы жеңілдетілген қаржыландыруға қол жеткізе алады кез келген экспорттаушының қызмет саласына қарамастан несие алуға өтініш беруге мүмкіндігі бар несиенің ең төменгі сомасы бір миллиард теңге болады деп болжануда кәсіпкерлер қаражатты шикізат пен материалды сатып алуға сондай ақ экспортқа шығарылатын өнімді өндіруге байланысты шығындарды төлеуге пайдалана алады айта кету керек қосымша қаржыландырудың арқасында кәсіпорындар өз бизнесін дөңгелетіп серіктестер пулын кеңейтіп кірісті ұлғайта алады тек 2021 мың жылдың өзінде нұрлы жол бағдарламасы аясында банк он бес экспорттаушыға жүз миллиард теңгеге қолдау көрсетті